Армысыз қадірлі көрермен, Маңғыстау телеарнасының эфирінде арнайы хабар. Бүгінгі арнайы хабардың тақырыбы референдум 2022. Яғни біздің қазіргі саяси еліміздегі болып жатқан үлкен науқан, бұл референдум конституцияға енгізілетін жаңа өзгерістер, еліміздегі жаңа саяси модернизация, жаңа трансформация, қоғамдағы мынау алдағы жаңа Қазақстан құру бағытындағы жасалып жатқан үлкен іргелі шаралар. Бұл енді мына конституцияға енгізілетін жаңа өзгерістер қоғамда қызу талқылануда. Бұның ішінде қазір әртүрлі қоғам болғаннан кейін әртүрлі пікірлер айтылады. Дегенмен де біз қазір осы референдумды нақты не үшін қажетті және қалай атсалысу керек екендігі туралы біз әңгіме қылғымыз келеді. Бүгін біздің студиямызда қонақта ардагер, осы аға буын журналистика саласында келе жатырған азамат, біздің телеарнамыздың редакторы, шеф-редактор Сағындық Қарзахмет, және сонымен бірге өлке танушы журналист, қаламгер Кенжебек Сержанұлы. Қош келдіңіздер. Жалпы әлеуметтік желіден, бұқаралық ақпарат құралдарынан өзіміздің тікелей айналып жүрген саламызда осы конституцияға енгізілетін өзгерістер туралы кеңінен айтылып жатыр. Не өзгереді, бұрын қандай болды, оны біз шамамен хабарлымыз қайғайсымызда. Мұның ішінде қазір біз басқа салаларына, басқа тақырыптарына дендеп келе жатармыз. Алдыменен өзіміздің нәпақа тауып, өзіміздің жүрген саламыз, осында қалам ұстап, қаламның арқасында жаңағы елге қызмет етіп жүрген осы саламыз, бұл журналистика. Газет, телеарна деп бөлмейміз. Жалпы журналистиканың бұқаралық ақпарат құралының өкілдері ретінде әңгіме қозғағымыз келеді. Жаңа өзгерістер жалпы осы азаматтық қоғам, қоғамды осы мемлекеттік басқару ісіне, мемлекеттік үлкен шешімдердің қабылдануына барынша қоғамды араластыру, үкіметтік емес ұйымдарды, азаматтық қоғамды, оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдары деген мәселе бар. Қалай ойлайсыздар, осы салада жүрген азаматтар ретінде, осы саланың мамандары ретінде, өкілдері ретінде қаншалықты біз бұқаралық ақпарат құралдары мемлекеттік басқару ісіне үлес қоса аламыз, дендеп ене аламыз? Сәке, сіз бастасаңыз. Енді референдум дегетін әрсенің өзі не? Біріншіден көп адамдар түсінбей жатыр ғой, бұл не қылған референдум? Адам сайлаймыз ба, депутат сайлаймыз ба деген сұрақтар көп. Партияға дауыс береміз ба деген сұрақтар референдумға уақыт жақындаған сайын осында сұрақтар көбейіп жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұл әлі біз референдумды осы саяси маңызы бар мемлекет үшін мәселені біз әлі халыққа дұрыс жеткізе алмай жатырмыз деген сөз. Жалпы референдум бұл дейтін елдегі бір келелі мәселені, жалпы халықтық мәселені шешерде референдум істелінеді. Біздің есімізде мына кешегі 91 жыл мартта өтті ғой. СССР сақтап қала аламыз ба осында мемлекетті? Сақтап қала алмаймыз ба деп қанша дауыс береді деп халықтың 74% мысалы дауыс берді. Сақтап қалайық деп. Бірақ соған қаламай қысқа жетпей СССР құлап қалды. Мысалы деймін да. Одан кейін енді бір бізде бір Қазақстанда тек 97 жыл шығар бір жалпы халықтық референдум өткені. Одан кейін міне ірі осында саяси мәселе көтеріліп отқаны осы биыл көтеріліп отыр ғой. Бірінші рет. Бірақ мынандай күрделі жалпы халықтық тармағы көп кәдімгі болғаннан кейін шығар халықтың жөнді түсіндіре алмай жатқанымыз. Оған жаңағыдай түсіндіретін адамымыздың бір жағы бір аздығы шығар жаңағыдай. Әлі өзіміз де түсінбей жатырмыз мысалы соның бәрін. Сондықтан бұл реформа аса маңызды. Біз ұмытпайық, жан жағымыз қаумалаған ел. Соның ішінде біз қазір президентіміз Тоқаев мырза өзінің бүкіл жаңа Қазақстанға бағытталған, жаңа Қазақстан құрамыз деп отырмыз ғой, соған бағытталған бүкіл жоспарын осы референдум арқылы тиянақтап қолына паспорт қылып ұстау керек қой, бүкіл әлемге
көрсету үшін. Мінекей, мен мынандай нәрсені істегім келеді, халық қолдап отыр дейтін мәселені айтуы керек. Сондықтан осы доданың, осы саяси мына жарыс деп айтпай қой, бәсеке деп айтпай қой, маңызы бар мәселенің маңыздылығын мен осыдан түсіне беруге болады. Сондықтан жер-жерде айтып жатырмыз, референдумға біз әлі де мен беріңкілей беруіміз керек. Бұған жаңағы халықтың, елдің қатысуын, ағайын туысымыз бар, жора жолдасымыз бар, қатысуын қамтамасыз етуіміз керек. Дұрыс. Кенжебек бауырым, сізге сұрақ былай болсын. Жаңағы сұрақтың жалғасы. Қалам ұстаған журналист қалай мемлекет басқару ісіне араласа аламыз? Қалай еліміздегі болып жатқан осы өзгерістерге үлес қоса аламыз? Қолымызда қаламнан басқа түгіміз жоқ деген. Рахмет. Бүгін бір өте маңызды тақырып қозғалып жатыр. Міне ертең жуырда көп ұзамай келер аптамызда үлкен маңызды сәтке кезегейін деп тұрмыз. Бұл енді жаңа Сандық ағамыз айтып жатты ғой, референдум деп. Енді бұл біз енді ес білгелі осы бірінші референдумымыз шығар қатысып қалып тұрған. Енді білгені еші біліп атсаған түсінген. Мен ойлаймын, ана Абайдың атамыздың бір сөзі бар ғой, бұл ән бұрынғаннан өзгерек дейді. Сол сияқты бұл реформа бұрынғыларға қарағанда бір өзгерек болатын сияқты деп ойлаймын өзімнің ішкі түйсігім бойынша. Себеп бұл жаңа мына конституцияға жаңа өзгерістер енгізу мәселесі халықтың талабына сай келетіндей, халықтың көңілінен шыға алатындай, халық сонымен ғұмыр кеше алатындай, кейінгі ұрпаққа сол дүниемен, сол салған жолмен, жүйемен кететіндей деген сияқты да. Соның ішінде міне жаңа айтып жатсыз ғой, ақпарат саласының өкілдері бұл салада үлкен бір маңызды рөл алатын сияқты болып елестейді. Себеп ақпарат құралдары арқылы халық барлығынан хабардар болады аудиториядан. Журналистің осы жерде алатын орны ерекше. Мына Американың белгілі бір ғалымы бар, есіме түсіре алмай тұрмын, қазір түсіп жатса айтармын. Сол кісінің айтатыны бар, өмірде өлмейтін мамандықтар болатын болса, соның ішінде ең шоқтығы биігі бұл журналистика дейді. Сол шындығында қарап отырсаңыз, біз мына қалам ұстаған жаңағы айтады ғой, Шерхан айтқандай атамыз. Жаңағы журналистер жегені жантақ арқалаған алтын деп. Сол сияқты мына біздердің мына журналистер қауымының осы сәттерде мына реформаның осы елдің нағыз маңызы саяси сәттері келген кезде біз жалпы халыққа осыны жеткізуге үлес қосуымыз керек. Ол қалай? Ол біз енді қазіргі заманда барлығының қалта телефоны бар. Мысал алып қарайтын болсақ, радио өз алдына мысалы менімен қатар замандастарымның барлығы көлікпен жүреді, көлігінде радио бар мысалы дейді. Үйде отырған адамдардың бәрі қарайтыны көгілдір экран. Міне біз осы енді қарап отырсаңыз халықтың ақпарат болатын дүниесі сірә журналистердің еңбегіне әкеліп тіреледі. Сондықтан біздердің бұл жерде алатын орнымыз ерекше. Мен мына нәрсені айтқым келеді. Мен осы күнге дейін қарап келе жатырмын. Міне біз енді осы журналистика саласында жүрген соның бір сарбаздарымыз ғой, сол ненің жаңағы армияның, былай журналистика армиясына. Мен қарап отырсам осы күнге дейін журналистиканың дәрежесі өзінің деңгейін әлі дұрыс көтерілмеді ау деп ойлаймын. Ол енді себептің бір несі бұл мына баспанамен қамту мәселесі дейік, болмаса айлық мәселесі дейік, қаражат мәселесі, болмаса тіпті журналистің дәрежесі негізінде қарап отырсаңыз ол атқарушы органдардың дәрежесімен бірдей болатын деңгей ғой негізінде. Бұл кеңес дәуірінде мысалы қарайтын болсақ, әлбетте. Ал енді осы мен ойлаймын, осы референдумның ішінде біздің ақпарат саласына қатысты нелер бар ғой, заңдарымыз бар. Соның бір түбегейлі бір әділ өзінің деңгейінде шешілсе, көптеген өзгерістерді мына жоғары жақта отырған екі қос парламентарлы біздің еліміз шешіп берсе жақсы болар еді деп ойлаймын. Ол тек жалғыз тек біздің журналистика ғана айтып тұрғаным емес, сондай өзінің әділ бағасын күтіп тұрған көптеген шешімдеріміз бар ғой. Соларға бір дұрыс бір өзгеріс енгізілетін болса, біз жаңа Қазақстанның бір бет-бейнесі көрінеді деп ойлаймын. Бұл жаңа Қазақстанды барлығымыз ұрандай беруіміз мүмкін, бірақ жаңа Қазақстан деген ұғымды әлі көп адам түсінбей жүрген сияқты. Біз әділетті Қазақстан құруымыз керек қой, ол соның негізгі мәселесі ғой бұл. Сондықтан осы мәселелер қаралу керек қой деп ойлаймын. Дұрыс. Сәке, кенжебегіміз бір үлкен мәселенің жараның қабығын сыдырып кетті деп көп болады. Мынадай мәселе, жаңағы біз айтып отырған бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің статусы, журналистің әлеуметтік статусы деген мәселе. Жаңа анау баспана болсын, қандай да бір басқа жаңағы жалақы болсын, бір әлеуметтік тұрмыстық қандай да бір жеңілдіктер
қамтамасыз етулерден ылғи тыс қалатындығы. Шындығында да қарап, өзіңіз де білесіз, өзіңіз осы жолға өміріңізді арнаған адамсыз, мысалы, жаңағы кешегі қоғамда біздің қаншама салалардың бір мәртебелері, статустары анықталып жатырған кезде, осы саланың жаңағы бүткіл шырылдап проблемасын көтеріп халыққа жеткізіп, қиындығын тартып жүрген қаламгер журналист қауымның қазір айлығының орташа айлығының қандай екендігін айтсақ, қоғам күледі. Мысалы. Жаңағы олардың бір баспана алуда қандай да бір жаңағы жеңілдіктер, я болмаса бір ондай тағы қаралмаған үкімет тарапынан. Біз енді қазір әлеуметтік жағына айтып жатырмыз, мүмкін жанымызға батқаннан болар. Жаңа осы жаңа өзгерістер біздің осы мәселелеріміздің де шешілуіне бір септігін тигізеді деген бір үмітіңіз бар шығар. Бар ғой, енді үмітсіз шайтан ғой. Енді мына жарты әлем жаулап алған Наполеон Бонапарт деген кісі айтқаны бар дейді. Маған ондаған дивизиямнан гөрі бір төрт газет дейді. Мен жауыма орасан зор соққы беретін еді дейді. Көрдіңіз бе? Бұның маңыздылығын. Енді ол Ахмет ағаларымыздың айтқан сөздерін ол күнделікті айтып жүрміз ғой. Сонда оның мән маңыздылығы. Біз соңғы кезде, соңғы 20 жылдықта ұмыттық қой, бұл бұқаралық ақпарат құралдары мемлекеттің идеология ұстын екендігін. Мысалы 99 жылғы шілдеде шыққан ба екен біздің заңымызда. Бірінші бабында былай дейді. Журналист жайлы құдда қандай айтады. Мысалы, журналист, енді бас редактор айтып келетті. Журналист дейді, ақпарат әкелуші, таратушы жеке тұлға болды. Көрдіңіз бе? Басқа оның екінші бабында цензураға айтылады да, ешкім ол да оның тыйым сала алмайды дейді. Одан басқа дәнеңе жоқ. Іліп алатын. Біз айтып отқандай, біздің айтып отқандай, ол 99 жылға шыққан бұқаралық ақпарат құралдары заңға 22 жыл майдан екен, бір азынаудақ өзгеріс енгізді, сылап сипап қоя қойды. Соны жылы жауыпты, осылар қоя қоя іштеп. Бірақ мемлекетте, үкіметте қай сала болсын, баратын тауын балқантау, ол да біздің барғантау дейді ғой. Айналып келетіні бізге келеді. Біздер де арқылау. Айналып, қазір қараңыз, газеттер аудандарда жабылып болды, тынды. Телеарнаның аңыршағы айналып тұр. Бірақ, білмеймін, біздің үкіметіміз де, әкіміз дейміз бе, қалай айтуға болатын. Оның керектігін әлі сезінбейді. Бірақ керек уақытында бір ай, бір науқан кезінде пайдаланады. Басқа уақытта ұмыта салады. Біз айтып отырмыз ғой, журналистиканың мәртебесін айтпай-ақ қояйық. Енді қаншама 94-ші жылы менің есімде соңғы рет үй берілген шығар осы жерден. 94-те шығар ұмытпасам. Қателесем жерде жатар жігіттер. Одан кейін тынды. 94-тен кейін бұлай жаңағы бір жалдамалы қылып берді, өйтті бүйтті. Одан кейін бір журналистке бір қарайласқан әкімшілікте билікте жоқ. Енді айтып отырмын жаңағы газеттің де телеарнаның да радионың да бұл биліктің оң қолы былай қарағанда мемлекеттік қой идеологиялық бір рупор идеологиялық құралы ең басты манағы айтқандай мемлекет өзінің идеологиялық құралын осыдан шығарып алып отыр қазір былай қарағанда енді жаңа Қазақстан құрамыз сол баяғы 20-30 жылдан бергі жаңағы проблемамыз қордаланып келіпті бүгін шығу қолда заңды ол қашып құта алмайсың ол қайткенде де я бүк я шік болу керек қой осында айтылды ол ары қарай баратын жері жоқ бүкіл кадрдан айырылдық бүкіл ресурстан таратып сататын саттық беретіндерін беріп тастадық қазір енді қолға алам дегеннің өзінде де бір 10 жылсыз 5 жылсыз көтерілу ойымыз неғайбол ау деймін өйткені айтып отырмын кадр саясаты мысалы бұрын райкомдарда обкомдарда кеңес дәуірінде кеңес дәуірі емес бертінгі 2000 жылға дейін кадр не қылып отырды журналист кадрларды оқытып отырды арнайы дайындап оларды жаңағыдай партия школдарын саясайландырып оқытып алды осы Болат Үмбетов ағаларымыз оқып қайтты солардан барып та олар жаңа саясат жағы нұсқаушы болып обкомдарға сөйтіп орналасты саяси жақтарын қадағалап отыратын ол бәрі саясаткер емес қой жаңағыдай біреу әлеуметтік жағын жазады біреу жаңағы экономиканы жазады экономиканы мүлдем ұмыттық қойдық бізде экономика жоқ
Тек ақпарат мана жазғандай әкелуші, таратушы басқа біздің міндетіміз жоқ. Жалпы журналистика оның ішінде журналист саланың үлкен-үлкен қиындықтары, әлеуметтік тұрмыстық проблемалары өте көп. Бірақ енді жағы Шерхан ағамыз айтты деп жа Сержан Кенжебек ініміз айтқандай, жаңағы арқалаған алтын жеген жантақ деп, біз сол жеген жантақ болып жүрсек те, қалай болғанда да өзіміздің анау миссиямыздан, негізгі жа функциямыздан ауытқымақ емеспіз. Енді мынадай мәселе, жаңа өзгерістер бұқаралық ақпарат құралдарының бір қызметін реттеп, бір тағы бір жаңа бір тынысын ашады деген бір мысалы сенім бар. Бір мына медиа кеңістік Қазақстандағы бұның ішінде жа мына ақпараттық қауіпсіздік деген мәселе бар. Біз мысалы қазір көп адам мына ата заңдағы жаңа мазмұнда, жаңа редакциясында жағы тіл мәселесін қозғап айтып жатыр. Неге біз бұның ішінде жағы бір ғана қазақ тілін қалдырмаймыз, мемлекет өзіміздің ана тілімізді өзінің тұғырына қондырып басқасын алып тастамаймыз деген сияқты мәселені қозғап жатыр. Кейде бір жағынан бұл да қоғамның бір талабы. Бірақ енді бұның келу жолымыз қаншалықты дұрыс, дұрыс емес, оны мамандар анықтай жатар. Бірақ бұл да әр қазақтың бір шырылдап жүрген көкірегіндегі бір арманы. Екінші айтайын деп отырғаным, осыған бір жаңағы ұқсас осыдан туындайтын бір мәселе, бұл біздің ақпарат қауіпсіздік, біздің кеңістіктің, Қазақстанның. Біз өзіміздің ақпарат кеңістігімізді басқа бір көрші елдердің ықпалына беріп қойған кезде, кеңістігімізді олар иеленген жағдайда солардың тіліндегі ақпарат тарайды, солардың тілі үстем болады. Олардың тіліндегі тараған ақпарат өзіне қажетті аудиторияны алады. Ол аудиторияны алғаннан кейін жаңағы айтқан тілдік жаңағы бөліністер болады. Осындай мәселелер туындайды. Егер біз мысалы бұқаралық ақпарат құралдарын алдыменен бұқаралық ақпарат құралдарын таза мемлекеттік тілде көтеріп жүргізетін болсақ қызметін, ақпарат қай тілде шығады, ақпарат сол тілде қолданылар еді деп ойлаймыз мысалы. Осы жағынан келгенде сіздер қалай ойлайсыз? Қаншалықты біздің медиа кеңістік, ақпараттық кеңістігіміз қорғалған? Дәл айтып отырсың, олар ақпарат кімнің қолында болса, қай тілде сөйлесе, билік те бүкіл қалай деп айтатын, сол адамның қолында ғой. Ақпарат, мемлекеттің ақпарат қауіпсіздігі тілді қорғамай, тілді көтермей болмайды. Өйткені өзіңіз жақында ғана көріп отырсыз ғой бәріміз, Қостанайда ма екен, солтүстік Қазақстанда қазақ әйел балама мектеп ашып берді. Ашып бермесе Путинге айтамын деп біздің депутаттарды қорқытып отыр. Бұл өте масқара жағдай. Мұны болмаған жағдай басқа бір елдерде. Мүмкін біз сезінбейтін шығармыз, Кенжебек, қалай ойлайсыз? Біз мысалы 90% қазақы өңірде тұрғаннан кейін біз байқамайтын шығармыз, бірақ шындығында бұл өте жоқ. Бізде де байқалады, себебі қазір үгіршектерге бар, самолетқа мін, бірде бір қазақ газеттерін таба алмайсың. Жайнап тұрған орыс тілді Ресейдің ақпарат өнімдері қаптап тұр кәдімгі. Вокзалдың басында да солай. Бұрын әйтеуір азды көпті болатын еді ғой, жаңағы аты жаман болса да арақат, ләззат, сезім дейтін газеттеріміз болатын еді. Соларды оқып арақатқа бататын едік, пойызда кетіп жатып, сезімге батып әйтеуір біз қазақ тілді алатын едік қой ақпаратты, кроссвордты алатын едік. Қазір бірде біреуі жоқ. Олар жоқ, дұрыс айтасыз. 90 жылдан бастап 2000 жылға дейін мен ойлаймын, енді бізде болдық қой, сол газеттің айналасында жүрдік. Сол уақытта біз айтарымызды сол бір баспасөздің ба, енді ол кезде телеарналар өте әлсіз болды шынын айтқанда. Баспасөздің бір алтын дәуірі өткен сияқты меніңше. Айтам деген айтылды, пікірталастар ұйымдастырылды. Кәдімгідей кез келген мәселе республикалық газеттер, Жас Қазақ деген газетті істедік біздер. Сол газетті көтеріп отыратын, анау дейтін 90-130 бет болып шығады кәдімгі газет, жаңағыдай аптасына шығады. Сол газеттерді, ол басқа газеттерде қалысып жатқан жоқ. Республикалық Жас Алаштарын кәдімгідей үлкен талқылау газеттер, әрбір шыққан мақаланы ежіктеп оқып, әрбір шыққан жаңағы проблемалық материалдар бір-бірімізге таратып, ақша жоқ алатын, бір-бірімізге беріп, жаңағы мыжын-мыжын әбден ақжем болатын еді газет. Ондай интерес, ондай қызығушылық қазір жоқ.
Karal olsanızlar. Şarayt ol dövür ettik. Кенжебек, келесі сауал өзіңе былай болса. Қазіргі бел ортада ақпараттың ортасында жүрген азамат ретінде, қаламгер, журналист ретінде өзің мына жаңа өзгерістерге, жаңа мазмұнға біздің ата заңның қандай үміт артасың? Қандай сенімің бар? Бұл осы жаңағы біздің референдум арқылы осы ата заңымыз өзгеріп тұтас біздің мына қоғам мемлекетіміздің жаңағы біз айтып жүрген жаңа Қазақстан жаңа өзің айтып отырған сол әділетті Қазақстан жаңағы күшті президент жаңағы мықты парламент есеп беретін үкімет деген осындай модельге біз шындығында да келе аламыз ба осыған өзің шыныңды айтшы жаңа сөзіміздің басында айтып жатамыз ғой тіл мәселесін айттық сөздің шындығын айтайық біз мына руханияттың азаматтары болғаннан кейін мына кеудемізден жанымыз шыққанша бір күресетін дүниеміз бұл тіл мәселесі енді қалай деп айтсақ болады біз сөздің шындығын айтайық әлі тілді өзің тұғырына қондыра алмай келе жатырған азаматтардың қатарындамыз тілімізді былай тұрмақ мысалы жаңағы бір төрт қазақ кездесе алатын болсақ бес қазақ кездесетін болсақ міндетті түрде сөзіміздің арамызға орыс тілінің жаңағы басқа ненің қосып қоспамен сөйлейтін заманның куәгері болып соған уже өміріміз міне аузымыздан сөз шыққан сайын үйреніп қалғанбыз былай қарап отырсақ құлдық сана сезім деп айтамыз ғой мен бір үлкен үмітпен өзімнің замандастарымның атынан өзімнің мына қаламгер азаматтардың атынан айтқым келеді осы ертең өтетін референдумда осы тіл мәселесі қатты қаралса екен деп айтқым келеді негізгі мәселенің бірі ол сіздің тіліңізбен бірге көптеген жүйе өзгеруі мүмкін мысалы балабақша мәселесі мектеп мәселесі адамдардың жүріс тұрысы қоғамдағы мәселелер қоғамдағы ауыс түйіс басқа да дүниелердің бәрі соған байланысты деп ойлаймын біз жаңағы өзіміздің мемлекет тілді сақтап қаламыз да жаңағы ресми тілді былай сырып тастаймыз деген сөз емес жаңағы екінші тілді орыс тілін біз қалай болғанда да біз мына қолымыздағы паспортымызда қазақ деген ұлт деп жазылды ма біз қазақпыз өзімізді есептейміз бе біз тілімізді өзіміздің деңгейімізге көтерейік міне 30 жыл болды осы мәселені әлі айтып келе жатырғанымызға ең жақсы біз ана 30 жылға дейінгі арғы дәуірге кірмей ақ қояйық жаңағы тарих дәуіріне ол кездерде күресіп те келді бұл өте ұят нәрсе бір сөзбен айтқанда мұны енді біз айтайық басқа біреулер айтсын бірақ ұят нәрсе біз тілге келгенде бұл тілді әлі күнге дейін мәселе қылып көтеріп келе жатырғандығымыз өте бір жүрекке қатты бір не тиеді бір жағынан зығырданыңды қайнатады онымен жүйкеңе не береді сыр береді деген сияқты бұл тіл мен ойлаймын осы референдумда өзінің бір бағасын алса өзінің бір мәртебесін алса бір құба құп болар еді бұл халықтың тілегі жалпы халықтың қазір тек әлеуметтік желіге кірсең елдің бәрі лап етіп жатырған мәселе тіл мәселесін өзінің құтығына қондыру ол міне жаңа сіздің мана тіл бойынша айтып жатқан екінші жаңа сіз былай қойып жатырсыз ғой как жаңа заманның буын азамат есебінде референдумға қалай қарайсыз мен енді референдумды ойлаймын бұл көптеген бір маңызды өзгерістер әкелетін сияқты бұл енді бізге дейін мысалы енді ұл сөздің ұяты жоқ дейміз ауырлау болса да айтайық мысалы қазақстанда осы күнге дейін болыпты ғой жаңағы ату жазасына кесу мәселесі сол ертең алынып тасталып жатыр солай ғой неден конституциядан сондай сияқты бір жағынан қарағанда үрейленіп те қарайтын дүниелерді бірақ сондайларды біздің қазақстанға біздің әуелден келе жатырған бұрынғы мына қасым жомарт кемелұлының бір қарайтын көрегендігін ойлаймын да бұрынғы біздің ата бабаларымыздың арғы дәуірдегі салт дәстүрлерге мығымдап келетін дүниелерді әкеліп мына немен байланыстырып та жатқан сияқты мына біздің конституциямен деген сияқты да енді қалай айтқанда да мемлекеттің басшысының өзінің әкесі де жазушы емес пе руханияттың жолында жүрген азамат сондықтан руханияттың да мәселелері көп қаралу керек деп ойлаймын жалпы жаңа біз айтып жатырмыз мысалы журналистика мәселесі тіл мәселесі біз мына нағыз руханияттың адамдары болғасын осы мәселені көтеріп айтып жатырмыз біз өзіміздің саламызды айтамыз басқалар өзінің саласын айтар медицина өз саласы біз медицина кіріп оның ішіне қандай жағдай болып жатқанын айта алмаймыз біз өз саламызды білетін болғаннан кейін біздің бүгіндегі нағыз проблемалық деп айтайық мәселе қылып деп айтайық өмірде сол тақырыппен күресіп келе жатырған тақырыптың бірі осы ғой жаңағы тіл мәселесі дейік жаңағы өзіміздің мына мамандығымызға қатысты кейбір тұстары бар жаңағы аз кем деген сияқты соларды бір толтырып бітістіріп берсе бізге бір жақсы болар еді деген мақсатты айтып жатырмыз әркім өз қотырын өзі қасиды әркім өзінің білетінін айтады әр молда өзінің білгенін оқиды деген сияқты біз білгенімізді айтамыз ғой өзіміздің салаға қалай ойлайсыздар осы тіл мәселесінде бар ғой былай емес па біздер кейде ойлаймыз жаңа қазақ тілін өзінің тұғырына қондыру бұл жаңағы орыс тілін
жаңа шетке ысыру деген сияқты, орыс тілін мүлдем алып тастау деген сияқты бір әңгіме солай картина солай қалыптаса да көз алдымызға. А шындығында орыс тілінің құқын талап етіп атқан біздің Қазақстанда орыстан гөрі өзінің тілінің құқы тапталып атқан тілге қатысты. Сол орыс тілді өзіміздің бауырларымыз, өзіміздің қандастарымыз орыс тілін қолданушы, сол тілде өскен, тұрақты пайдаланушы жағы массы бар ғой. Бізде енді біраз ол аз емес. Осылар көбіне шырылдайтын осылардың өзі сияқты өзіміздің қазақтарымыз, орыс тілді қазақтарымыз. Иә. Мына осы жерде әнекі бір сөз қосып жіберейін. Мен мына кімді көре қалдым көзін. Герлік Бергель деген кісіні. 2014 жылы керек Алматыда бір сапарлап барғанда, кішкене балалау кезіміз, сол кісінің сөзін тыңдап қалғанда өтіп жүреме қатты әсер етті, сол әлімгеден келе жатыр да. Бұл кісі бүйтіп айтты, мен соғыс жылдары осы Қазақстанға әкелініп төгілген, мына халықтың арасында өскен ұрпақтың бірімін деді. Мен қазақ отбасында қазақпен бірге араласып өстім, қазақтың тамағын іштім, қазақтың ауасын жұттым, суын іштім, қазақпен бірге өстім, жетілдім, жүрдім. Ертең өлетін болсам да мен қазақтың моласына барып өлемін, сонда жерленемін деді. Бірақ мен осы аралықта айтайын дейді, мен туған сәтімнен бастап осы өлетін сәтімнің аралығында мен қай елде өмір сүріп жатырмын, қай елдің азаматтарымен бірге өмір сүріп жатырмын, мен сол елге деген өзімнің құрметімді көрсетуім керек деді. Құрмет қалай деп ойлайсыздар ғой дейді. Құрмет сен бар оған құрметіңді көрсетудің қажеттілігі жоқ дейді. Сіз тек тіліне деген оның құрметтілігіңіз, оның еліне деген құрметтілігіңіз, олардың ұлт салт дәстүрін, әдет ғұрпын сақтай алсаңыз, ол елдің менталитетіне басыңызды иіп дұрыс көзімен қарасаңыз, ол елдің ұлы тарихына, ұлы мәдениетіне дұрыс көзқараспен қарайтын болсаңыз, сіз сол елдің бір бақытты азаматы болып қалыптасасыз деп айтқаны бар. Сол жүрекке менің қадалды. Бұл біз басқа, біз тіл мәселесін көтереміз, біз басқа ұлттарға топырақ шашуымыз емес. Біз өзіміздің қазақтарымызға, өзіміздің ұлттың азаматтарына айтып жатырған бұл ескертпе сындарымыз. Біз осы өзіміздің тіліміздің мәселесін биігімізге көтерсек, біз өзіміздің кім екенімізді бүкіл әлемге айтпай ақ та білетін болады ғой, мысалы солай емес па? Сондықтан бұл мәселе өзінің деңгейіне қорғалса деген мақсат қой біздің айтайын деп отырғанымыз. Дұрыс. 90-шы жылға дейін Алматыда бір ақ мектеп болды, қазақша мектеп. Сол 90 мен 2000 жылдың арасында 10 жыл ғой енді. 10 жылдың ішінде біраз мектеп ашылды. Фариза апайдың даже бір өлеңдері бар еді жазған. Қуанып кәдімгідей 97 жылы Ақжеркенде істеп жүргенде бір мақалалар да жазылды жақсы. Балда мына орыс, басқа ұлтта орыс, түрік Алматыдағы. Олар балдарын қазақ мектептеріне беріп бастады. Кәдімгі жаппай қазақша. Бірақ үрдіс болды кәдімгі. Иә, кәдімгідей үрдіс болды. Бірақ 2000 жылдан бастап соңғы 20 жылда көрді, оларды ақымақ емес қой. Биліктің былқ етпейтін, олардың балдары орысша оқып жатыр. Олардың балдары Оксфордта, Гарвардта оқып жатқандарын көріп бұларды түсінді. Қазір қазақ тілін сізде өмір сүруге болатындығын ұққан буын қалыптасты. Былай ғой. Ол қазақ тілі өзінің мемлекеттік тұғырында тұр ғой. Тұр. Шындығында тұр, конституцияда мемлекет тұр. Бекітіліп тұр. Оған жаңағыдай бір алтын тақты жалатып ештеңе қажеті жоқ. Сол тұғырын бекітуге жұмыстануымыз керек қой. Сонда ресми тілің өз өзіне қалады. Бәрі өзіміздің ғой жаңағы. Әлбетте. Әріптестер, біздің уақытымыз таяп келеді, дегенмен тағы бір айтпай кетпесе болмайтын мәселе бар. Сол оған да бір соғайық. Біз енді ақпаратпен жұмыс жасайтын сала болғаннан кейін біздің қазір шындығын айту керек, мына сөз бостандығы, сөздің еркіндігі деген бір ақпаратты алу сіздерге қалай екенін білмеймін, менің өзіме соңғы 4-5 жылдың ішіндегі мына журналистикада жасап жүрген біз бір кездер мына 2000-2002-лерде жаңағы меншікті тілші болып өңірлерде қызмет еткен кезде ақпаратты алу бізге өте оңай сияқты. Бірақ біз сол кезде ылғи шағымданып жүретін едік. Ал қазір мына әбден дамыған жедел ақпараттық ресурстардың технологияларын дамыған кезінде керісінше біздер мына ақпаратпен жұмыс жасауда бір қысым дер кезінде қажетті комментарийлерімді ала алмау журналистке ең бірінші қажетті нәрсе бәлкім әлеуметтік статустан да бұрын ол ақпараттық қолжетімділік қой. Ақпаратқа қолымыз жетпегеннен кейін біз неміз таратамыз, негізі шындығы сол ғой. Қалай ойлайсыздар, қаншалықты қолжетімді осы
Бизге осы салага да мән беру керек сияқты сөздің еркіндігіне байланысты, бостандығына байланысты. Я жаңа да айтып кеттім ғой оны бар. Сол 90 мен 2000 жылдардың арасында бәрі болды. Біз ақпаратты да алдық, бұрқыратып жаздық бәрін. Жаңағы онымыз оқылды, көрерменіміз көп болды, оқырманымыз көп болды. Бірақ 2000-нан бастап, 2000-нан бері қарай бір қатты қысымшылыққа ұшырадық қой. Қудаланды қаншама журналистер, қаншама журналистер жаңағыдай баспанасы қаңғып қалды, әлсіздеулері тағы бірдеңе асылып қалғандар қаншама, басқа да зардап шегіп жатқандар қаншама. Енді қазір осы бір-екі жылдықта осы қатты қатайып кетті. Мысалы мына билік өкілдерінен алу қиын. Енді жаңағыдай жеке компаниялар онсыз да бермейді, оларды алу да қиын. Қаншама баспасөз қызметтері бар мысалы деймін де, соның өзінде. Солардың өзі не қылып отыр? Жаңағыдай айтқандай, бірінші бапта бар ғой, журналист ақпарат алуға құқылы. Екіншісінде тұр, ол ақпаратты аудио видео құралдарымен алуға алады деген. Екеуі де орындалмай тұр ғой. Сол енді қайткенде де ол журналистің мәртебесі бекітілмей, құзыры кеңімей, мүмкіндігі жаңағыдай нақтыланбай жүрген осы көрген. Сұрақ әріптестер, мынау берілген уақытымыз шегіне таяп келеді. Сіздердің мынау көтерілген тақырыпқа байланысты айтқан пікірлеріңіз осы қоғамға, естір құлаққа жетеді деп ойлаймыз. Келіп уақыт бөліп қатысқандарыңызға рахмет. Біз айтып жатқан жағы екінші республика, есеп беретін үкімет, бұрында да естейтін үкімет деген бар болатын. Жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстанға аман жетуге, жаңа өзгерістерге шама шарқымыз жеткенше үлес қосып, өзіміздің мынау кәсібімізге кәсіби адалдық ұстаным, мұратымызға адал жүріп еңбек ету жазғай деп тілейміз. Қай-қайсыңызға да рахмет. Қадірлі көрермен, осымен бүгінгі арнайы хабар шегіне келіп жетті. Біздің бүгінгі талқылағанымыз референдум 2022 тақырыбында, оның ішінде бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты өзгерістер, азаматтық қоғамға қатысты, тілге қатысты дүниелерді біраз қаузадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Тағы да көгілдір экранда, эфирде келесі жүздескенше, қош, сау болыңыздар.